Ақтауда ардагерлер жанымызда атты фото көрме ашылды. Оған облыстағы көзі тірі 22 соғыс ардагерінің портреті қойылып, ерліктері туралы мәліметтер жазылған. Фото көрме Абай атындағы мәдени демалыс кешенінің екінші қабатында орналасқан. Мұнда кез келген қала тұрғыны мен майдангерлердің туыстары келіп, естелік суретке түсе алады. Фото көрмені облыстық ішкі саясат басқармасының қолдауымен ауған соғысы ардагерлерінің бауырлас жауынгерлер қоғамдық бірлестігі жүзеге асырды. Олар осылайша онсыз да аз қалған майдангерлерге құрмет көрсетіп, ерліктерін жастарға танытуды көздейді. Көрменің ашылу салтанатында бірлестік өкілдері көпшілік біле бермейтін тың мәліметтермен де бөлісті. Мұржиков Сабырғали дейтін ақсақалымыздың өзі жалғыз өзі 70-ге тарта адамды өлтіріп, соғыс майданында сонда ерлік көрсеткен немістің офицерінің шинелінің ішіне ораулы тұрған документтерді құпия документті әкеліп тапсырған үшін жаңағы даңқ орденіне ұсынылған, ол әкелген документ бойынша соғыстың барлық жерінде қолданылған сонда үлкен ерліктері бар. Соны мына Астрахан облысының соның өзінің кеткен жерінен военный комиссариаттан документтері бар. Шараға соғыс ардагерлері Бисен Боқаев, Станислав Суханос, Степан Безязичный арнайы шақырылған. Оларға Бауыржан Момышұлының батыр шапағаты медалі тапсырылды. Игі іске куә болған жастар кездесудің мән мазмұнын түсінді. Осылай ұрпақтар сабақтастығын жалғастыру да шараның басты мақсаты болды. Бұл кештен үлкен әсер алып жатырмыз. Бұл кеште соғыс ардагерлерін көріп, олардың еңбектерімен, ерліктерімен таныстық. Біз ардагерлерге әрқашанда қолдау көрсетіп, оларды құрметтеуге дайынбыз. Ардагерлер жанымызда фото көрмесі бір ай бойы өтеді. Содан соң портреттер өз иелеріне тапсырылады. Аягөз Оралбайқызы, Сәбит Амангелді, Каспий ақпарат.